Касым-Жомарт Токаев также проголосовал на выборах. Кандидат в президенты отдал свой голос на избирательном участке, расположенном в столичном дворце школьников имени Аль-Фараби. Для голосования на внеочередных выборах президента он прибыл на избирательный участок в 8 часов 48 минут. Напомню, Касым-Жомарт Токаев выдвинут кандидатом от народной коалиции. Жаркын болашағы үшін белсенді түрде дауыс беріп отыр. Шын мәнінде биылғы жыл оңай болған жоқ, бірақ халқымыз жұмылдырып қиындықтардың бәрін еңсерді. Енді алдымызда тұрған өте ауқымды міндеттер, мақсаттар бар.